Тамаша мереке, Мұғалімдер күні қарсаңында сүйікті ұстазымыз Айман Есболатқызын және де барлық ұстаздарымызды Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Құрметті ұстаздар, шәкірттеріңіздің құрметімен махаббатына бөлеңіздер. Мықты денсаулық, шығармашылық іздеңіздер. Ғылыми жаңалықтарыңыз арта берсін. Мерекелеріңіз бен мерейлеріңіз үстем болсын.